Кеш, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Гүлна Жанболатқызы. Семейде көктемгі экологиялық екі айлық аясында ауқымды жалпы қалалық сенбілік өтуде. Қалалық аумақты тазарту мақсатында Семей қаласының әкімдігінің бөлім қызметкерлері, еріктілер, қала тұрғындары, шағын және орта бизнес өкілдері бірлесіп, көп қабатты тұрғын үйдің аулаларын тазартуда. Ең бірінші тазалыққа шақырамын. Бізде мына көшелерді, басқа маңдарды барлығын жинайтын техника да бар, адам саны да жеткілікті. Өздеріңіз көріп тұрсыз, қалада мына екі айлық шамасында бүкіл біздің мердігерлік ұйымдармен жұмыстардың барлығы жасалып жатыр. Бірақ та ең бастапқысы міне өзіміз өсіп шығып тазалағанда ол адамның, мен ойлаймын, осы таспау үшін, осы қаламызды шашпау үшін сана сезімін оята ма деген оймен осы міне сенбіліктерді жүргізіп жатырмыз. Басында өзіміз жүрміз, бүкіл облыстың басшылары барлығы осы сенбілікте жүр, бүкіл коллективтер жүр, бүкіл кәсіпкерлер жүр. Сондықтан да барлығына мен рахмет айтқым келеді, және де өздеріңіздің аулаларыңызды тазалап ұстасаңыздар, онда қаламыз көркейе болып, мен сенемін. Рахмет барлықтарыңызға. Сенбілікке Семей қаласының тұрғындарымен қатар Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов қатысып, Бейбітшілік аралындағы және Степной кентіндегі аумақты тазарту жұмыстарына атсалысты. Сондай-ақ сенбілікке Қазақстан темір жол акционерлік қоғам Семей филиалының қызметкерлері қатысып, темір жол бойындағы қоқыстарды тазартты. Санитарлық тазалауды және қоқысты жинауды қамтамасыз етуге арнайы техника, оның ішінде 20 тиегіш пен 65 самосвал көлігі жұмылдырылды. Сонымен қатар сенбілік бір мезетте қаланың барлық аудандарында өтті. Атап айтқанда Степной, Восточный, Жоламан, Холодный ключ, Юность, Шахтар, Мирный, Дальние кенттерінде және Бейбітшілік аралында ауқымды сенбіліктер ұйымдастырылды. Бүгін қалалық сенбілікке біздің ұжымнан мемлекеттік кірістер департаменті мен мемлекеттік кірістер басқармасы шығып отырмыз. Өзімізге берілген аумақты тазалау үстіндеміз, өздеріңіз көріп тұрғандай, және де қала қонақтарын, қала тұрғындарын өзіміздің қаламызды таза сақтауға шақырамын. Кустанайская 79 ежегодно. Кустанайская көшесінің тұрғындары жыл сайын осылай сенбілікке шығып ауланы тазартып отырамыз. Бұл жерде бізге жүктелген міндет ол ауланы қоқыс үйінділерінен тазарту, орындықтарды, баспалдақтың шеттерін бояу. Біздің үйдің тұрғындары өте белсенді, жаны қалмай жүгіріп бәріне лезде үлгереді. Ауыз біршілігіміз тамаша. Соның арқасында өзіміз жүретін дәліз алдын, балалар ойнайтын алаңдарды таза ұстаймыз. Осы орайда қала тұрғындарын сенбіліктерге белсенді қатысуға шақырамын. Мерекелеріңізбен еңбек күні құтты болсын. В таком вот мероприятии очень полезным, приятным. Сағат 12:00-де сенбілікке қатысушылар жинаған 80 тоннадан астам қоқыс полигонға шығарылды. Семей қаласының әкімдігі сенбілікке қатысқан қаламыздың барлық қамқор тұлғаларына өз алғысын білдіреді. Тазалық өзімізден басталады. Ботагөз Мұратқызы, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исаков, ТВК Алта телеарнасы. Семейде жолдарды орташа жөндеу жұмыстары басталды. Асфальт төсеу жұмыстары Семей қаласының сол жағалауындағы Галетта, Автодорожная және Юность сияқты көшелерде басталды. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов жол жөндеу жұмыстары басталған көшелерге барып, жұмыстардың жай-күйін бақылады. Қала басшысы жеке кәсіпкерлерге және жолды жөндеу жұмыстарын қатаң жүргізіліп, көшелерге қауіпсіздік жол белгілерін қоюды тапсырды. Биыл конкурстық рәсімдер 4 лот бойынша өткізілді. Қазіргі таңда номері 1 лот бойынша асфальттау жұмыстары басталды. Айта кетейік, биыл жалпы ұзындығы 36 километр болатын 40 көшеге асфальттау жұмыстары жүргізіледі. Қалалық аумақты тазартуға қоғамдық және жастар ұйымдары, қалалық кәсіпорындардың қызметкерлері, мектептер мен балабақшалардың және мәдениет және спорт мекемелерінің ұжымдары, қаланың көптеген қамқор тұрғындары шықты. Толығырақ әріптесім тарқатсын. Қазақстан Республикасының ұлттық тестілеу орталығы мен Абай облысының лингвистикалық орталығының ұйымдастыруымен Қазақстан Республикасында тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасын іске асыру жөніндегі Абай облысының 2023-2029 жылдар аралығындағы іс-қимыл жоспарына сәйкес мемлекеттік қызметтегі мемлекеттік тілдің үлесін арттыру мақсатында қазтест жүйесі бойынша сертификаты мен диагностикалық тестілеу өткізді. Жалпы қазтест өзі біздің Қазақстан аумағындағы
ел азаматтары, сонымен қатар шетел азаматтарымыз елімізде қызмет істейтін сол кісілердің жаңағы қазақтың біздің ана тілімізде білім деңгейін анықтау мақсатында 2006 жылдары қазақстан ұлттық тестілеу орталығында қазақстанда құрылған осы уақытқа дейін жалғасып келе жатыр. Енді бүгінгі күні бізде біздің абай облысы бойынша 700 адам жаңағы диагностикалық яғни өздерінің деңгейін анықтау мақсатында одан кейін ақылы сертификаттар дейміз соған да арнайы сессиядай адам тапсырып жатыр. Оның ішінде жаңағы семей қаласының азаматтары және де курчатка ауданының подполковнигі исхак аяғұлының азаматтары бізде семей қаласында қатысуда және де ертеңгі күндері жаңағы түркістаудан да біздің облыс бойынша сонымен қатар аягөз ауданында осылай жаңағы тестілеулеріміз болады. Енді жалпы мемлекет басшысының жаңағы сөзінде біздің өзін болашағын біздің мемлекетімізбен байланыстыратын кез келген елімізде өмір сүріп жатқан азаматтың жаңағы басты міндетінің бірі ол біздің мемлекеттік тілді меңгеруі деп міндеттеген болатын. Сондықтан енді біз басты мақсатымыз ана тілімізді дамыту, қазақ тілін үйрету, оқыту. Енді осы қазір негізгі мақсаты әр аумақтағы жаңағы азаматтардың қазақ тілін білудегі анықтау. Алдағы уақытта да өткізілетін болады сөзсіз. Бұл енді үлкен республикалық қабылдайды деп айтамыз. Республикалық ретінде барлық жаңағы облыстар осыдай. Қазтест жүйесі бойынша сертификатты және диагностикалық тестілеуге Абай облысы бойынша ақылы сертификатқа 85 адам, диагностикалық сынаққа 700 адам қатысты. Ботагөз Мұратқызы, Арлан Исаков, ТВК Алтай телеарнасы. Облыста денсаулық сақтау нысандары үздіксіз жұмыс жасайды. Аудан әкімдері тұрғындармен кездесу өткізіп, медициналық мекемелердің жағдайын тексерді. Қазіргі уақытта жағдай тұрақты деп бағаланып, денсаулық сақтау нысандары штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Диспансерлік есепте тұрғындарды қоса алғанда емханалардағы дәрі-дәрмек жеткілікті. Өңір тұрғындары күндізгі стационарда тұрақты түрде ем алады. Бородулиха ауданындағы 30800 адамға 62 дәрігер, 232 медбике, 77 ер медицина қызметкерлері қызмет көрсетеді. Одан бөлек 15 көлік, 80 төсек орын бар, оған қосымша тағы да 80 жататын орын қарастырылады. Аягөз ауданында денсаулық сақтау мекемелері 18530 адам тіркелген, 48 дәрігер, 212 әйел медбике және де 82 ер медицина қызметкерлері бар. Көлік құралдарының жалпы саны 11. Қосымша 50 төсек орналастыру мүмкіндігі және де 44 стационарлық төсек бар. Ақсат ауданында 52 дәрігер, 119 әйел медбике, 78 ер медицина және де 487 қосалқы медицина қызметкерлері бар. 40 стационарлық төсекпен қатар қосымша 80 төсек орналастыру мүмкіндігі қарастырылған. Денсаулық сақтау нысандарындағы жұмыс барысы Абай облысы әкімдігінің тұрақты бақылауында. Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тамам, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.